Миллионды қала атанған мегаполисте туу көрсеткіші жоғарылап отыр. Жылдан жылға халық саны артып отырған Шымкент қаласы Қазақстан Республикасы бойынша 5-ші орында екен. Бірақ есесіне адам өлімі де артып отыр екен. Шымкент қалалық статистика департаменті бір жылдық жұмысын қорытындылап, осындай мәліметтерді жария етті. Мегаполисте әлеуметтік-экономикалық жағдайлар бойынша статистика департаменті тарапынан есептік жұмыс жүргізілді. Онда әлеуметтік-демографиялық көрсеткіштер, тұрмыс деңгейі, ұлттық экономика, баға, сауда, еңбек нарықтарының 12 айлық көрсеткіші тізілген. Мұнда кейбір деректер 9 айдың есебімен берілген екен. Алайда статистика мәліметтері қаншалықты дұрыс? Теперь жаңағы не бойынша жалдайтын кісілер бойынша? Біз жаңағы осы жылдың басында мынау жұмыспен қамту орталығына осынша бізге интервью жаңағы сұхбатшы керек деп заявка береміз, былайша айтқанда ұсыным береміз, соған тиісті талаптарымды қоямыз. Мысалы үшін білім бойынша әйтеуір көшедегі біреуіміз белгілі бір деңгейдегі білім бойынша біз деңгейіне талап қоямыз. Кішкене сосын ол адаммен арнайы комиссия бар, бізде сұхбат жүргізеді. Ол адам сол предметті, мысалы мал шаруашылығы болса малдың не екенін, мысалы соның төл дегені туралы, бауыздайды, басқа жалпы ауыл шаруашылығы бойынша қандай хабар бар, мысалы еңбектің қорғау болатын болса еңбекке қатысты қандай хабар бар, айлық не екенін түсінеді ма, орташа айлық не екенін түсінеді ма, мысалы үшін сол сияқты жаңағы комиссия арнайы сараптап, біз ол берізден келгендердің адамдарын бірдей қабылдай бермейміз, айтамыз кешіріңіз, сіз мынау талапқа сай келмейсіз. Қазіргі таңда мал шаруашылығы да өзекті. Статистикалық санақ жүргізу барысында мал басының санын қалай есептейді? Мал қожалығындағы мал басын ғана емес, жеке адамның асырауындағы мал басы есепке алына ма, және ол қалай жүргізіледі? Бақ өкілдерінің көкейінде тұрған сұрақтар осыларға тікелей байланысты. Санаққа кіреді, не кірмейді. Былайда іріктеме сауалнама деген бүкіл халыққа шашылады. Распространение деген бар да, бұл жалпы дүниежүзі мойындайтын әдіс. Енді мен толық жауап берейін. Мұнда 2006 жылы ауыл шаруашылығы санағы жүргізілді. Енді ол 2016 жылы бұл санақ болу керек еді, енді белгілі себептерге байланысты кейінге ысырылды. Міне құда қаласа биыл 20 жыл халық санағы өткізгеннен кейін мен хабарым бойынша 21-22 жылы сол ауыл шаруашылығы санағы қайтадан жүргізілу жоспарланды. Солардың есебі бізде ай сайын беріп отырады. Бұл негізгі басым бөлігі соқты. Ал енді ел шаруашылығы және крестьяндар бойынша біз тиісті анкета бар, анкетный опрос деген бар бізде. Бізде көп мәлімет, мысалы жаңағы шаруашылық майдаланған сайын оның барлығын есебін алу бұл заманда шындап келсе мүмкін емес. Сол себепті іріктемелі сауалнамалар әдісі бұл дүниежүзілік практикада көп сала бойынша бізде қазір сол іріктемелі сауалнамаға өтіп жатырмыз. Выборкасы жаңа іріктемесі қалыптаса да сауалнама мысалы жүргіземіз. Ол сол дәйектігіне жасырған салынған салынбағанда ол сол тұлғаның өзі және тиісті мына ветеринария инспекция сол мекемелер жауап береді. 2019 жыл мен 2020 жылдың қаңтар айының басындағы статистикаға сүйенсек, әлеуметтік экономикалық даму біршама пайызға артқан. Соның ішінде жұмыссыздар саны азайып, орташа айлық жалақысы алдыңғы жылмен салыстырғанда 24% өскен. Халық үшін тиімсіз инфляция деңгейін сипаттайтын бағалар өсім көрсеткішін жоғарылатты. Әйгерім Орынбасар, Абылайхан Айдарбеков, Айғақ қоғамдық телеарнасы.